обалдеть мощный матч на Абалю Грек. Опа! Мотор кетті машина, да, мотор кетті. Вау! Салам алейкум, братан, қалайсың? Прикал сетіп жүрім ғой көз алдында, де, бірақ аппарат қандай там, да, 190 мен келатырмын, 200 мен келатырмын, соғамыз ба? Вау, біреуге орғас ба, өзің түсе? Все, қалды анау, шаңында қалды ғой, достар, қараңызды. Вообще, көрінбейді де, білмеймін қаяқта екен. Ана BMW-ға фора береміз да, кішкене достар. Ема BMW базару нет. Ал бүгінгі видеоның демеуші 1xbet. Ең сенімді және де ақшаны жылдам шығарып беретін букмекерлік кеңсе. Осы видеоның астында тұрған сілтеме арқылы өтіп 1x нұр промокодын теретін болсаңыздар, сіздерге 200 мың теңгеге дейін бонус беріледі. Хей, ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Бүгін біздер VR-мен, және де рульмен, және де коробка передачаның бәрін қолданып видео түсіретін боламыз. В общем, полное погружение дейді, толықтай ойынға кіріп кетіп көлік айдайтын боламыз. Достар, қараңыздар, мен дейтін Assetto Corsa деген ойын ойнайтын боламын. Porsche алып алдым өзіме, қазір осы Porsche-мен барлығын айыратын боламыз. Ал ендеше кеттік, старт, давайте қарсыластар таңдап тастайық, мына жерден любой фур-фур таңдап тастайық. Е, болды, көп сөйлемей бастайық, достар. Провтардай нерв верн осын сығана жаманда я. Начинаем. Все, болатыр ма, жазылып атыр ма, бәрі четко ма. Кеттік ал. Газпал. Мынақта Порше қалып бара жатыр. Айрамыз ата. Екінші скорсқа саламыз. Үшке саламыз. Ал достар, біздер дейтін қазір ең реалистичный ойындардың бірін ойнап жатырмыз. Assetto Corsa деген. Бұл дейтін өте қиын ойын. Симулятор бұл дейтін достар. Шын өмірге ұқсас ойын. Сол себепті қиын болады. Басымызды айнадан шығарып айтайық та, иә. Жота мә, Мустанг Айран мен сен Мустанг GT деген кетіп баратсың қазір. Тормыз басу керек. Мынау VR-мен кәдімгідей енді айта алмаймын, тура шын өмірдегідей машина айдап бара жатқан сияқтымын. Еще руль, еще коробка, бәрі бар ғой. Еманияқта Porsche жыртып бара жатыр ғой кәдімгідей. Анадан мен озаламын, озалмаймын ба, белгісіз. Тек пара-пара оңға қарап қойып, оп-оп, мына жерде қатты айдауға болмайды, жабысып қаламыз әйтпесе. Так, мынадан сыра солға дрифтовать етіп бара жатыр. Та-та-та-та, вау-вау-вау-вау, жестко. Вау, не упыт-то. Мама мия. Машина дия маған осындай болады, достар. Үш нөмірде бүйтіп қатты айдамаймыз ғой, сол себепті дрифтовать етіп заносқа кетіп қалса не істеу керек екенін онша білмейміз. Қытырлап қалды ма, не оқып қалды, өзі шықырлап. Ну болады, кеттік. Зато бүйтіп салонын қарап алуға болады, машинаны көрсе. Оп! Провод түр. Давайте мына жерден басқа көлік таңдап сонымен жарысайық. Все деп көрейік, не көліктері бар екен қарап көрейік. Так, вау, қараңыз, мына жерде Porsche Cayenne Turbo дейді. Қандай бір BMW ғой, ескі BMW, достар. Че басталып жатыр, достар, қазір драг рейсинг болатын боламыз, яғни тіке жолды жарысатын боламыз. Вау, менің мына BMW-м. Так, не бітті? Ей, не мен неғып төмен отырмын? Олай отыру керек қой, вау, испешті отырамын, тұрып тұрамын бөлмен сонда, не? Салам алейкум, мига. BMW-ны салам демеген. Я дұрыстаймыз, достар, күте тұрыңыздар. Қалайсыңдар, достар, десең, салам, жағдайларыңыз нормальны ма? О, четко, идеально болып қалды, достар. Ал, давайте стартты басамыз, қайда біздің қарсылас? Қашан бастаймыз, давайте мен педальдарым қайда? Газ, газ. Эй. Бастап кетті ғой анау. Ану, мен ше? Менікі жүрмейді, істемейді менікі. Скорс ауыспайды, салынбайды. Вообще бітке менікі, ну, жүрмейді машина бергенсіңдер ғой маған. Ой, бұл. Зато неде темі мұсықтың жүйретіп тұр. Ал, мен қазір Mercedes Benz 190 көлігін алып алдым, бірге саламыз нормально. Аңырап тұрамыз, әкә жасыл болғанда бастаймыз. Ан жүрсін қарашы. На деп соғып кетеміз, достар. Бірге бір жарысып бара жатырмын, ана жақта болмайтын бір машинамен жарысып бара жатырмын. Анау дейтін біреу не машина екен, бір түрлі машина. Жерден оңға бұрыламыз. Оп. Ема, екке салу керек. Давайте. Ана келе жатыр артта. Келе түсін қараса, қаяқта басымыз айналан шығарып көрейік та. Абгон жасайын деп отыр, ана жақта. Уау! Қайда бізге? Тіке ма? Уау!
Салам алейкум, братан, қалайсың? Прикалсы етіп жүрмін ғой көз алдымда, де, бірақ қалып бара жатқанда айтамын да, иә. Мына жетіп аламыз смело, достар, қарасаңдаршы, бізде ата Мерседестің значогы бар ғой ана жерде. Істеп отырып аламыз да, жатып аламыз да, бүйтіп отырып жетіп аламыз смело, достар. Мынақтан тоқтау керек. Опа. Мына жерде дрифт. Ну, нормальный дрифт жасадым, болады, жетеді бізге, болады осындай дрифттер, достар. Assetto Corsa дейді. Assetto Corsa Net деген сайт бар екен, сөйлеге кіріп, басқа да моддар жаса болады, пайды бұл ойынға ше, достар. GTA Beast-тің қаласын жаса болады, San Andreas-тің қаласын жазып алып, сол жақтарда ойнаса болады бұл ойында. Дек, нау кетіп баратқан қарасайш. Опа! Оп! Оу, құмға шығып кеттім. Е, анадан қалып бара тұрмын ғой, тез-тез жетіп алу керек еді. Анадан қалып қалсам ұят болады енді, ә, достар. Қанша мен келе жатырмын? 180, 190 мен келе жатырмын, 200 мен келе жатырмын. Уау! Соғамыз ба? Уау! Біреуге орғас ба, өзің түсе. Ема, мен машинам бұтшыт болды ғой. Лобовой сынды. Ай, соғам деп ем, соға алмай қалдым, достар. Біреуге орғаз ба, өзің түсесің деген осыдан шыққан сияқты ғой менің ойымша. Менде неқта, өшім, алдыңғы подвескасы бұзылып қалды, и руль қисық қараңыздар. Түзіп тұрса да үстіп жүретті. Ну, бұл үші болмайды, өшім, бір нәрсесі кеткен ғой, развал схождение болып отыр ғой менің машинам дейтін. Тормызды жестко басамызда неқтан асықпай, бит-бит-бит бұрамыз. Бәрібір шығып кетемін ғой. Ана аяқты көріп тұр мен қарсыласымды. Гә, жетіп аламыз. Дрифт жасайықшы, онда хотя бы жете алмасақ та, ә, достар. Ей, бұрыл! Уу-уу-уу! Уау, шөппен жүріп кеттім! Арайля, арайля! Опа, опа, опа! Все, болды, ұтылдық, достар. Мойындайым, еркекше мойындайым ұтылғанымды. Енді, достар, мен қайтадан Drag Race жарсайын деп отырмын, Drag Conca көрейін деп отырмын, ана мен жаңа қарсыласым қопай деп. Давай, жасыл жанған күтеміз, ана светофорды көріп тұрсыздар ма, сары жанды, қоңыр жанды, жасыл. Давай, ууу! Ана басқа машина ғо, все қалды анау, шаңда қалды ғо, достар, қараңызды. Вообще көрінбейді, білмеймін қаяқты екен. Мен асықпай, үш жүріп кете берем, 400-500, все болды. Беске саламыз, easy, easy. Қаяқ айдың жарысы көрек, мен түсінбедім. Мына жақта бүйтіп сыртынан қойса бола ма, машинаны басқаша көруге бола ма, болмай ма, соны түсінбедім. Болмайды па, деп басқаша тек үстіп қарап отыру керек ішінен. 260-пен келе жатырмын мен, 6-шы скоростпен, достар. Болды, ұтып кеттім. Екінші заезд болайын деп жатырмын ма сонда? Ой, давай, қаншасыншы заезд болса да бұтысын шығарамыз. А, все болды, ұтып қойдым ғой, кеттік басқасын көреміз енді. Қап-қара BMW алып алдым, M4 Акрапович дейді. Е, сондай бір түрлі BMW, мынандай бір трассада жарсайын деп отырмын, ну, көрейік, е, достар. Нормально бір трассада жарыс, көрейік те, көп машиналарға қарсы, шашты қайырып ап, деп дайындала берейік сразу. Let's go! Көрдің бе, енді дейтін бернаут жасап отыр ғой, онда тұр. Неғып мен ең соңғы қойып қояды, достар, түсінбеймін, мен профессионал деп ойлайды ма, очкиміз дұрыстап алайық осылайынан, все болды, әдемі. Ей, мынау BMW соғайын деп жатыр, так, мына жерден тормоз беру керек. Мынау машиналармен бірге жүру керек, әйтпесе дейтін достар, мен дейтін анаяққа қарай жабысып қаламын. Қазір жабысайын деп жатырмыз, оп, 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 ема, уху, мынау тема, не мынау Альфа Ромео деген машина, оны білесіздер ма, аппақ, әдемі екен, ә, достар, қараңыздар. Анаяқта сап-сары карвет кетіп бара жатыр. Жай-жай-жай-жай бұрламыз. Жай бұрламыз. Так, скорс ауыстыруды ұмытып кетпеу керек, достар. Типтрон екен ұмытып кетпеу керек. Автомат емес бұл. Скорсты жақсылап қолдану керек. Мен BMW вообще дрифтовать етіп бара жатыр. Төртке салып қойық. Неде приборға обязательно қарап тұру керек. Мә саған. Мә саған. Менде жалдыңғы подвеска бұты шығыпты, ана ішінде адам көріңіздер ма, достар, басы дәу бір адам отыр ғой. Аппақ машинан ішінде, ема, любой поворотқа жасып шығамыз атак, біздер дейді, оп, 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 нарай, сайтан алғыр дейді бұндайды, сайтан алғыр. Праворулька, достар, супра, кайф.
турбированный. Тю-тю-тю-тю-тю. Деватыр мы, достар. Көрдіңіздер ма дауысы? Бұл дейтін мощный машина абайлау керек. Екке саламыз. Біздер дейтін как всегда соңымыз. Еще бұл машинада зацеп деген өте нашар, достар. Любой жерде қазір дрифтовать етіп кетуіңіз мүмкін. Өткені бұл Toyota Supra 2JZ деген мотормен, достар. Кайф. Жүрісі, дауысы вообще. Жақсы көрем мен дейтін. Менің өзімнің шын өмірдегі Lexus деген көлігімде де осы моторға 2JZ. Бірақ турбированный емес, ал мынанікі қараңыздар, турбо. Фи-чи-чи-чи деген дауысымен естіп жатырмын. Сіздер естімейтін шығарсыздар. Наушникпен көріп жатқандар естиді. Уау! Уау! Оп. Біреудің бұтсын шығарып кетті мана жақта. Екі машинадан осып келе жатырмын. Біздер дейтін қаншасыншы келе жатқанымызды білмеймін. 22-ші келе жатырмын. 24 машинаның ішінен 22-ші келе жатырмын. На BMW-ден смело озамыз ғой. Ойбай. Моторын құртып алдым. Прикинь. Моторын, достар, ерітіп жіберін. Короче, қанша мен 4000 келе жатам да, 3-ке салам деймін ғой. Бай, в общем, кикдаун қосып, алғанды сенге 1-ге салып жіберіп, мотор құртып қалады ғой. Давайте басынан. Короче, достар, осы жолы четко ойнау керек болып тұр ғой бізге. Ал кеттік, шлифовать етіп бара тұр ғой, ема. Супра, мощный машина, достар, маған ұнайды бұл дейтін вообще. Жоғары оборотты ойнайын десең, просто кейде, достар, мен ойымша беттіпше, жоғары оборотты в основном дрифтқа кетіп қалады машина. Сол себепті нормальный оборотты ойнау керек, өйткені біздер дейтін нуппыз ғой, достар, опа-опа. Так, еще абайлау керек, максимально жай айдау керек, достар. Максимально жай айдау керек, оту үшін асықпау керек, асықсаң біттің бол. Біреуге жапсасын, BMW-ге жапсайын деп қалдым. Насаған. Мәу жа, алдыңғы подвескан бұтсын шығардың ғой. Короче, машинан алдың бұтсын шығардың. Арчағы нормальмі, де жерді көрсетіліп тұр. Так, кеттік. Нормально. Кеттік, жоғары оборотты ойнай берік, дрифтовать етсек, дрифтовать етеміз, кеттік. Опа! Опа! Мотор кетті машинанда, мотор кетті. Супра, базар жоқ, мощный екен. Лай-лай-лай-лай-лай. Нұр Ченел, тормыз не ойнай алмайсың деп атқан шарстар, достар. Өйткені мен дейтін ең қиын профессиональный деген қойып болған болатын. Көрсетейін ба? Көрсетейін ба? Қазір настройкасын көрсетем, қараңыздар. Управление, профиль дейін ба? Мына жерде максимально қиын қойып қойған едім, достар, андай. Ешқандай ABS, MBS, бәрін өшіріп тастадым. Білмеймін қайдан көрсететін, көрсететін жер жоқ екен. Повтор дейді, повтор көрсете аламын, повтор жоқ екен. Давайте кеттік, жарысайық тағы да дрэг рейсинг, жарыс трекс, машиналар жарыс трекс, достар, давайте кеттік. Ставкілігіңізді қазірден бастап тіге беріңіздер. Меған тігесіздер ма? Ауди алып алдым. Ескі Ауди. Ауди Спорт Куатро Степ дейді де жер жазылып тұр. Қараңыздар, мен осындай машина алып алдым. Ал кеттік, достар. Шлемімізді киік, қарсыласымызды көрейік. Ескі Ауди ғой, түрінен көріп тұр ғой. Базар жоқ тема. Ана аяқта біздің BMW-мен қарсыласымыз тұр. Ал, че, бастаймыз да? Бастайды, достар, көп сөйлемей кеттік. Так, степ тұр бәрі, бірге саламыз. Жоғары оборот ұстап тұрамыз. Енді ана жерде қазір сары жанады, достар. Сары жанады, содан кейін жасыл жаңаны бастаймыз. Кеттік, давай. Күтіп аламыз, кеттік. Базар жоқ, Ауди жұрта. Ана BMW-ға фора береміз, кішкене, достар. Ема, BMW базару нет. Кеттік, достар, біздер дейтін по-любом осып кетеміз одан. Өйткен шоуда біздің аудиомыз қат жүре ма деп қоям. Қазір мен дейтін 5-ке салам. Жол бітіп қалмаса болды, 5-ке салдым, давай. Давай. Не олды? Бітіп қалды ма не уже? Сонда BMW өтіп кетті ма не? Прикинь, BMW өтіп кетті, достар. Қараңыздар, анерді BMW тұр. Кеттік қайтадан, енді фора бермейм вообще. Тақанса өзім, достар, жаңа мен фора бердім. Сол үшін қалып қалды анау BMW. Әлі мен стартта, ойбай, микрофон бұтшын шығара жаздадым ғой. Дым көріп отқан жоқпын. Давайте, тез-тез жанса екен. Сары жанды, екінші сары жанды, үшінші сары жанды жана береді екен. Кеттік, ал жасыл жанады қазір. Чотка күтіп алу керек. Опа! Опа! Вай, BMW қалады, достар, BMW соперник емес сияқты мен ойымша. Егер де біздер оған фора бермесек, потом озып кету мүмкін, бірақ менің ойымша потом оза алмайды. Ол өйткені жоска қалып келе жатыр. Анау көріп тұрсыздар ма, достар, әлі келе жатырға неқты жүрсін қарасаңыздар. Жетамайды, түсе болды. Оттым, easy peasy lemon squeezy, достар. В общем, қысқасын айтқанда, достар, бізде осында видео болды. Видео ұнаса лайк басайық, арнаға тіркелік. Шаш деген не болып кеткен, вообще білмеймін, не болып кеткен. Ау! Давайте, келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Пока-пока, достар.